қазақ халық ертегісі аю мен маса ертеде кішкентай қоян орманда сыбызғы шалып отырса қасына аю келіп сыбызғыңды көрейінші деп сұрап алады көріп тартып тұрып қызығып бұл енді менің сыбызғым болады дейді аю қоян жалбарынып аю ағатай аю ағатай ол менің сыбызғым ғой қайтарып беріңіз дейді жоқ бұрын сенің сыбызғың болса енді менің сыбызғым болады деп айу кетіп қалады қоян амалсыздан көңілі түсіп сыбызғымды тартып алды сыбызғымды тартып алды деп жылап келе жатса алдынан түлкі кезігеді түлкі жолығып неге жылайсың балақай деп сұрайды сонда қоян болған жағдайды баяндайды аю мен ренжітіп сыбызғымды тартып алды дейді ой қандай жаман айу еді жүр айуға барып жолығып келейік деп екеуі айуға келеді сыбызғы тартып отырған айуға түлкі әй айу, сен неге өзіңнен кішкенелерді ренжітесің мұндай әдепсіздік жасауға бола ма сен неге мені тыңдамайсың мен сөйлесіп тұрмыз ғой Айу қояның сыбызғысын қайтар деп түлкі айтады қабағын түйген аю өзің неге маған айғайлайсың әй ай, деп бір айқайлап түлкімен қоянды қуып жібереді сонымен түлкі қоянға өзіңе де обал жоқ өзі заттарыңа ие болмайсың ба кінәлі өзің өзің шешенді деп жөніне кетеді қоян жылап көңілсіз отырғанда қасына қасқыр келеді қасқыр келіп әй балақай неге сонша қай-қайлайсың, неғып жылап отырсың деп сұрайды аю сыбызғымды тартып алды қайтармай жатыр дейді қоян қасқыр жай әзіл әзілдеген шығар жүр аюға барып сөйлесіп келейік қайтарып берер дейді Түлкіден сөйлескен аю оны тыңдаған жоқ ой ол түлкі ғой мен қасқырмын айу мен доспын дейді қасқыр сонымен қасқыр мен қоян аюға келеді қасқыр келіп аю сәлем аю сәлем не керек не қоянның сыбызғысын тартып алған сенбісің қайтар балақайды ренжітпей дейді қасқыр сонда аю ақырып сыбызғыда ойнап отырғанымда енді кімдегі мазамдалса, сазайын тартады деп айқай салады қасқыр мен қоян сасқалақтап қаша жөнеледі бүгін көңіл күйі жоқ сияқты өзі зеріккенде қайтарып берер деп қасқыр да жөніне кетеді ол менің сыбызғым ғой ол менің сыбызғым ғой деп қоян жылап тастың үстінде отырса бір маса зз деп ұшып келеді өй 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 не болды неге жылайсың деп сұрайды қояннан қоян таңғалып сен кімсің саған не керек дейді мен масамын ғой саған көмектескім келеді қоян күліп түлкі көмектесем деп көмектесе алмады ал қасқырдың да шамасы келмеді сен көмектесе алмайсың сен кішкенесің ол үлкен дейді кішкентай болсам да мен батылмын қане айтшы дейді маса қоян болған жағдайды бастан аяқ баяндайды маса тұрып мені осында күт еш қайда кетпе қазір аю кешірім сұрап сыбызғынды алып келеді деп ұшып кетеді маса аюға келіп қоянның сыбызғысын қайтар айтпесе өз обалың өзіңе дейді аю тыңдамайды мазамды алма деп отыра береді сонда батыл маса аюды тұмсығынан жамбасынан бір екі шағып алады мазасы кетіп аю масаны ұрамын деп жүгіріп жүріп өзі бір екі құлап ақыры масадан жеңіліп қоянға келіп қоян кешірші мә сыбызғыңды қайтарып берейін деп сыбызғысын қайтарып береді қоян қуанғаннан масаға рахметін айтып сыбызғысын шалып отырып аң таңғалып қалып маса сен қалай сыбызғымды тартып алдың деп сұрайды сонда маса ең бастысы ебін тапсаң болды мәселе үлкен кішілікте емес сендіре білуде деп ұшып кетеді достар каналымызға жазылып лайк басып сынайы пікірлеріңіз жазып кетіңіздер сау болыңыздар